Армысыздар, тікелей эфирде Түркістан жаңалықтары, студияда мен Тахмина Тәліпжан. Елімізде өмірлік қиын жағдайға шыраған адамдарға, отбасыларға түрлі көмек көрсету, мәселесін шешу, жұмыспен қамту, қоғаммен араласу үшін жағдай жасау өте маңызды. Осы бағытта еліміздің дерлік барлық өңірлерінде түрлі орталықтар қызмет көрсетеді. Соның бірі біздің облыста орналасқан қамқорлық отбасын қолдау орталығы. Күні кеше аталған орталыққа Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия мүшелері келіп, орталықтың жұмысымен танысты. Орталықтың жұмысымен танысу барысында мұндағы көмек алушылар және қызметкерлердің қатысуымен дөңгелек үстел отырысы өтті. Игі шарадан толығырақ әріптесім Сабина Тұрғынжан әңгімелейді. Қамқорлық отбасын қолдау орталығы өмірлік қиын жағдайдағы отбасыларға түрлі әлеуметтік қызметтер көрсетеді. Атап айтсақ, психологиялық, медициналық, құқықтық, ағартушылық және экономикалық. Жиын барысында комиссия мүшелері Баян Айтбекқызы мен Назым Жәнібекқызы ана мен бала денсаулығы тақырыбындағы түйткілді мәселелерді көтеріп, орталықтағы жандардың талап-тілегін тыңдады. Қазіргі таңда аталған орталық түрлі ауқымды істерді атқарып келеді. Мәселен, тұрғын алқаптарға жауапты мамандардың үйлестіруімен келіп түскен 170 отбасының өтінішін зерделеп, әлеуметтік жағдайын анықтады. 170 ана әлеуметтік психологиялық қызметтерге жүгініп, жеке психосессияға қатысты. Әлеуметтік ағартушылық қызметін таңдаған 37 ана оқу курстарға қатыстырылуда және әлеуметтік экономикалық қызметке жүгінген 18 анаға бизнес-планға жазуға көмек беріліп, мемлекеттік қайтарымсыз грант алуға сүймелде жұмыстары жасалуда. Сабина Тұрғынжан, Тұрған Кемелбек, Дархан Бақытжан, 77 News. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осында, ертеңге дейін қош, амандықта көріскенше.